Қазақстанның жаңа тарихында бір жаман дәстүр пайда болды. Ол әр 10 жыл сайын саяси аренада құқық қорғаушы Бақытжан Төреғожинаның пайда болуы. Бір ақиқат, оның пайда болуы үнемі ел тарихындағы дүрбелең кездер мен құрбандық ұғымдармен үндесіп жатады. Төреғожинаның қыдырымпаздығы ол студент кезден белгілі болатын. Алматы политех оқу орнының автоматика және басқару жүйелері факультетінің студенті білім үйренуді емес, сабақтан қашып, дос Мұқасан тобының әуеніне би билеуді дұрыс көретін. Оның қоғамдық өмірге белсенді араласа бастауы бүгінде әлеуметтік желінің жағы талмас бұлбұлына айналған тәжірибелі диссидент Сергей Дувановпен таныстығынан басталған еді. 2001 жылдың соңында елде орын алған саяси дағдарыс кезінде энергетика министрі лауазымында жасалған қитұрқы әрекеттерін жауып, қылмыстық жазадан құтылу үшін өзін демократ деп жариялаған Мұхтар Әблязовтың есімі жарқ ете қалды. Жаңадан пайда болған Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы туының астына сол кезде қажет болмай қалған қоғам қайраткерлерінің барлығы шақырылған еді. Ғайыптан тайып олардың қатарынан Бақытжан Төреғожина да табыла кетті. Сол кезден бастап Төреғожинаның жауапкершілігіне студенттерді радикалды сипаттағы күмәнді наразылық акциялары мен қоғамдық бірлестіктер қатарына қосуға азғыру міндеті кірді. Оның барлығы әрекеттері қызғылт-сары революцияларын ұйымдастыру туралы жадынамаларына қатаң сәйкес келетін. Алайда Әблязов ұйымдастыратын арандату шерулеріне қатысып, құрбан болғысы келмеген қазақстандық студенттер Төреғожина мен оның ар-рух хақ қорын тексеру туралы прокуратураға арыз жазған болатын. 2011 жылдың соңында қайғылы жаңа өзен оқиғасынан кейін Төреғожина тағы да сахнаға шықты. 2012 жылы Төреғожина бірден екі бағыттағы тапсырысты орындауға тырысты. Жаңа өзен оқиғасы құрбандары мен парламент сайлауы. Бірінші тапсырма бойынша ол құрбан болғандардың тізімін жасауға әрекеттенді. Ол ресми билік жариялаған құрбандар санынан әлдеқайда көп тізім жасамақ болды. Тіпті жас қабірлерді санап дәлел келтіргісі келді, бірақ қажетті дәлел келтіре алмады. Сайлауда заң бұзушылардың электронды картасы деген жаңа технологиясын алды. Оның негізінде бақылаушылар электронды картаның көмегімен нақты уақыт режимінде сайлау учаскелеріндегі бюллетендерді тоғыту мен басқа да заң бұзушылықтар туралы ақпарат жіберетін және мұның бәрі бірден картаға шығатын. Алайда бас прокуратура Төреғожина құрған виртуалды тұзақтың жібін үзді. Дауыс беру күнінің соңында интернет картада сайлау заңнамасын бұзу туралы 300-ден астам хабарлама болды. Прокуратурада жедел қимылдап, олардың 296-ын тексеруден өткізді. Сайтта көрсетілген ақпараттың 95% расталмады. Яғни олардың барлығы қазақстандықтарды жалған ақпаратпен арандату үшін жасалған және өтірікке құрылған сигналдар болатын. 2012 жылға жоспарланған миссияның сәтсіздікке ұшырауы біздің құқық қорғаушының саяси процесіндегі маңызын 3-4 рөлдерге түсірді. Арада 10 жыл уақыт өткен кезде қайғылы қаңтар оқиғасы орын алды. Қалай ойлайсыз, елдегі жағдай тұрақталған соң Төреғожина бірінші кезекте қандай іске білек сыбана кірісті дейсіз? Дұрыс ойлайсыз. Қаңтар құрбандарының тізімін жасауға кірісті. Алайда ол Жаңаөзен құрбандарын анықтаймын деп асыра сілтеген қателігін тағы да қайталады. Төреғожина дайындаған құрбандар тізіміне тірі адамдар да кіріп кетті. Қаңтар оқиғасына қатысы жоқ дені сау азаматтарды да қосып жібергені анықталды. Сонымен қатар оның тізімінен қаңтар бүлігінің жазықсыз құрбандарымен қатар әкімшілік ғимараттар мен күштік құрылымдарға шабуыл жасағандар, террористік актілерге қатысқандар да табылды. 2012 жылдағыдай қайтыс болғандардың рухын мазалап, жеке басына пайдалануды Төреғожина осы жолы да арсыздықпен орындады. Қызды қызымен ол қаңтар бүлігіне қатысушы қылмыскерлердің құқығын қорғауға кірісті. Бұндай белсенділік тағы да сұранысқа ие болды. Бұндай істерде ең бастысы өз еліңнің саяси режимін белсенді түрде қаралап, заң талаптары мен тәртіпті бұзушылардың барлығын саяси тұтқындар деп атау. Төреғожинаның Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі ұйым конференциясындағы мәлімдемесі оның алда болатын президент және парламент сайлауына қатысуға деген ниетінен хабар беретіндей. Кандидат ретінде емес әрине. Бұған дейін сынақтан өткен заң бұзушылықтардың электронды картасы жобасын неге қайталамасқа? Сол кезде өтіріктері әшкере болғандарына сабақ алады деп ойлайсыз ба?
Жоқ әрине, бұл олар үшін тіпті де маңызды емес. Оларға ең керегі сайлаушылар арасында дауыстарын дұрлап жатыр деген әбігер туғызу. Ал бас прокуратура тиісті тексеру жүргізем дегенше, екінші қаңтар оқиғасының басталып кетуі ғажап емес. Оның қорытындысы бойынша жәбірленушілердің жаңа тізіміне деген тапсырыс, қарақшылар мен тонаушылардың құқығын қорғау және өзгенің есебінен қарт құрлық Европаға ұшақпен іссапарға аттану жоспарларының құлағы қылтияды. Тек 20 жыл бойына Терегожинаның тәсілінің түк өзгермегені еріксіз көңіл аудартады. Олар шынымен де біздің барлығымызды түктің байыбына бара алмайтын жынды көре ме?